2025 жылға қарай қоғамдық көлік қозғалысы 471 миллионнан 2,2 миллиардқа артуы әбден мүмкін. Есесіне жеңіл көлік қозғалысы 5 есе азаяды. Оған көліктің көптігі мен кептеліс себеп дейді британдық Journaler Research зерттеу тобының сарапшылары. Бұл деректі Біріккен ұлттар ұйымы да қостайды. Ұйым келтірген мәліметке сүйенсек, жеңіл көліктен гөрі қоғамды көлікті пайдалану арқылы ауаға таралатын көмір қышқыл газы 2,2 тоннаға қысқарады екен. Бұл жайында әріптесім Фариза Шартарап айдарында толығырақ айтып беретін болады. Фариза, қайырлы таң, тізгін өзіңізде. Қайырлы таң, Фариза. Қайырлы таң, әріптестер. Көлік мәселесі кептеліс қазірде ірі мегаполистердің бас ауруына айналған. Мұны шешудің оңтайлы жолдарын тапқан елдер де бар. Ол жөнінде Шартарап айдарында айтам. Люксембургте халық баратын жеріне тегін қатынайды, кешікпей жұмысына уақытылы барады, тіпті сырттан келген туристке де шектеу жоқ. Мұнда 2020 жылдан бері барлық транспорт ақсыз режимде жұмыс істейді. Себебі Люксембург бір кездері әлемдегі ең үлкен кептеліс мәселесі бар елдің қатарында болды. Мәселен, 2016 жылы бір жыл ішінде 33 сағатқа созылған ең үлкен кептеліс тіркелген. Тегін транспорттың шығынын салықтан түскен қаражат жабады. Бұл әрі тиімді, әрі әділетті деп ойлайым. Әсіресе салықты көп төлейтіндер көбірек үлес қосады. Қоғамдық көліктің тегін болғаны халыққа жақсы әрине. Осы үшін жыл сайын ел 40 миллион евро шығындайды. Дегенмен ел билігі бұл бастаманы тоқтатпақ емес, себебі тегін жүруді қамтамасыз ету арқылы кептеліс мәселесі ғана шешіліп қоймай, экологиялық тұрғыдан да тиімді болмақ. Экологияның жайын голландтар 2 ғасыр бұрын ойлап қойған. Халық 4 дөңгелекті темір тұлпардан гөрі 2 дөңгелекті велосипед тепкенді жөн көреді. Тұрғыннан велосипеді көп елдерсіз. Мұнда 17 миллион адам, 23 миллион велосипед бар. 35 мың шақырымнан асатын веложолық төселген. Нидерланд көлік институты жасаған талдау бойынша автокөліктен велосипедке көшу орта есеппен автожолдарда 1 шақырымына 150 грамм көмірқышқыл газын шығаруды тежеген. Велокөлік мінудің тиімділігінен ел бюджеті жылына 20 миллион доллар үнемдеуге қол жеткізген. Велосипед міну жасқа да кәріге де жарасады. Лауазым талғамайды. Премьер-министр Марк Рюттенің өзі жұмысқа велосипедпен барады. Мен кейінгі 5 жылда өзіме велосипед сатып алып, күн ашық кездері кеңсеге велосипедпен баруға тырысып жүрмін. Нидерландықтар осы көлік түрін таңдау арқылы ұлт денсаулығын жақсартуға қол жеткізіп отыр. Нидерланд халқының бас-басында велосипед болса, америкалықтарда бір-бір көліктен. Әлемде қай жағынан алсаң да үздіктер қатарынан көрінетін алпауыт Американызда қоғамдық көлік сапасы ақсап тұр. Қаптаған көлік ұзын сонар кептеліс. Мәселен, Нью-Йоркте кептеліс ұзақтығы жыл сайын 90 сағатқа дейін жетеді. Үндістанда да эко-көлік бар. Ол велорикши деп аталады. Жолаушы таситын қоғамдық көліктің бір түрі, бірақ оның пайдасынан зияны көп. Көшедегі кептеліс осы көліктің кесірінен болады екен. Ал автобустарына келсек, әркез лық толы. Себебі Үндістанда халық көп, көлік аз. Ал пойыздар күніне 1 Мумбайдың өзінде 8 миллион жолаушы тасымалдайды. Вагон саны аз болғандықтан билет бәріне жетпейді. Халықтың келім-кетім пойыздың кез келген қуысына қоян болып тіркесіп алатын да содан. Жыл сайын бүкіл әлем қыркүйектің 22-сі дүние жүзілік көліксіз жүру күнін атап өтеді. Оған 100 миллионнан астам адам белсене атсалысады. Яғни трамвай, троллейбус, автобус, метро және басқа да қоғамдық көліктердің сондай-ақ велосипедтермен серуендеуді таңдап, автомобильдерді пайдалануды азайтады. Яғни бір күн болса да, біраз зиянды қалдықтардың ауаға таралуын аз да болса осылай азайтады. Фариза, жаңа ақш туралы да айтып өттіңіз, жалпы біз қоғамдық көлік жалпы қандай да бір жаңашылдықты осы ақшта жақсы деп ойлаймыз, бірақ қоғамдық көлік онда дамымаған екен аса. Қалай ойлайсыз, не үшін, неліктен? Өкінішке қарай, себебі ақшта көптеген қоғамдық көлік жүйесіндегі магистральдар ескірген, оған билік қажетті деңгейде қаражат бөлмеген. Себебі қаражаттың бәрі қазір халықтың көбінде
жеке автомобиль болғандықтан соған бөлетте қоғамдық көлік жаға әзірге ақсап тұр. Тіпті осы ақшыға саяхаттап барған кезде көптеген сол ерге барған азаматтар айтып жатады, ақшыға бара қалсаңыз өзіңізге жеке автомобиль жалғалыңыз дей, себебі қоғамдық көліктен келер пайда жоқ деп айтады. Ал жана голландиялықтардың бастамасы ұнады маған. Екі ғасыр бұрын, е, бұлар велосипедке көшіп кеткен халқының санынан да велосипед көп екен. Бұл жақсы үрдіс дей тұрғанмен енді қыста қалай болады екен, күн суықта? Мүмкін қысы жылы шығар бізге қарағанда, қара аз шығар. Қысы жылы, иә, дұрыс айтасыздар. Сол себепті мына 365 күн велосипедпен жүруіне қолайлы, иә. Бізде де мысалға қысы жылы мегаполистер бар ғой, оңтүстіктегі, сол жақта да сондай үрдіс қалыптасса екен деймін. Біздің бірақ әріптестеріміз бар ғой, Руслан мырза бар, Ернат мырза бар, қысқа да қарамай велосипедпен жүр. Енді көп адам сол сияқты велосипедке көшсе, бәлкім біздің де орайы қазарып қалар ма еді деген енді біздікі үміт, ой. Рахмет ақпарыңызға. Ақпаратыңызға рахмет. Хабарымызды жалғастырамыз.